Бәріңізге сәлем. Бүгін тойымды оңай дайындалатын нанның жасалу жолын көрсетемін. Бірінші жылы суға тұз бен дрожжды салып араластырып аламыз. Сосын ұнды аздан салып қозғаймыз. Осындай жұмсақ қамыр болуы керек. Үстелде қамырымызды ұнға аунатып біраз илейміз. Ыдыстың ішіндегі қамырға ұн сеуіп, ыдысты тазалап алып, қамырымызға қосып түйіршік қалмастай етіп араластырып аламыз. Табамызға салып, жылы сумен қамырымызды видеода көрсеткенімдей толықтай жұмсартып тағы да илеп аламыз. Бетін жауып, сыртын орап, жылы жерге 2 сағатқа көтерілгенше қоямыз. Қамырымыз осылай жұмсақ болып көтерілді. Табаны күнбағыс маймен майлап, қолымызды сулап, табаның көлеміне қарай қамырды салып, видеодағыдай жайып шығамыз. 320 градуста қызып тұрған пеште шамамен 8 минутта пісіріп аламыз. Нанымыз пісті, өте жұмсақ және тойымды. Бізге келген қонақтардың бәріне өте ұнайды. Осы рецептмен 4-5 дана нан шығады. Сіздермен бірге болған Айнура. Жасап көріп, комментарийге баға беріп өтіңіздер. Және лайк басып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.